Алло. Алло. Талғат? Алло. Талғат? Иә. Қалайсың? Талғат. Кім екен мынау? Шынар ғой. А? Шынар. Қалайсың? Шынар? Қалайсың? Үйде демалып жатыр, не болды? Жұмыста емессің бе? Жоқ, үйдемін, не болды? Үйдесің. Неме, кім... Это Айгүлді көріп тұрасың ба? Ау! Алло, Талғат. Иә? Қайдасың сен? Үйдемін деймін. Жоқ, бұрынғы жерде тұрып жатсың ба, жұмыс керекіде? Иә. Сен мені жақсы танып тұрсың ба? Жоқ, сен Шынар деп айтыпсың ғой. Кім ол Шынар? Шынар танымайтын барсың да? Мен балдызын танимын Шынар деген. Жоқ, жоқ. Сен Аман танисың ба, Аман? А? Аман танисың ба? Сен вообще танып тұрған жоқпын, ал десең. Мен Аманның қарындасымын ғой. Қасың оралы сені? Танитын шығарсың. Ау? Мен танитын шығарсың. Короче, не ғой, басқа біреуден телефонды алып едім мен. Танысайын деп. Алло. Алло. Ау. Біреуден телефонды алып едім. Иә? Сенің танысайын деп. Менімен танысқың келеді? Иә, иә. Қайда, қай жерде, қашан? Жоқ, мен былай танимын сені. Мен көршімін, көршім. Кім көрші? Қай жердесің сен? Қазір іздеп келейін сені. Сен шығасың ба? Шығам. Онда не ғой? Талғат, мені машинаға отырғызып жібере аласың ба? Қай жерге? Қалаға, қалаға, құрсын, машина. Қай жерден қай жерге? И, Авангардқа құрсын. Жоқ, енді сен қазір қай жердесің? И, мен мына Коляны танисың ба, Коля? Коля? Иә, иә. Сол мен қастан сен сол жерде боласың ба? Жоқ, мен көше жаққа қарай шығайын деп едім қазір. Жоқ, сен Коля үйінің қасындасың ба? Иә, қазір Даниярмен осы жердемін. Вообще түсініп тұрған жоқ, телевизор басып берші дауысын. Әйтеп бітіп жатыр, құрсын. Мен қазір мен көше жаққа қарай шығамын, сіздің үй жаққа қарай жақындаймын, шығарып тастайсың ба? Просто мына машинаға отырғызып жібересің бе? Құрсын, қорқып тұрмын мен. Давай, давай. Шыға берейін. Уже, да? Да. Шыға берейін. Давай. Давай, давай. Ага. Талғат. Ал дейсің? Талғат, Талғат. Иә? Мен бұрылыста тұрмын ғой, құрсын, массаж жеп қойды. Қай бұрышта? Бұрылыста, бұрылыста. Қай бұрылыс? Бұл перекрестікте. Қай, не, қай жерде? Сен қасында бір адам бар ма? А? Жігіт бар ма қасында? Жоқ. Сол мен қасында подружка бар. Сол жалғыз өзім тұрмын ғой, ал дейсің, сен кімсің вообще, ана? Мен вообще сені түсініп тұрған жоқпын. Талғат, мен перекрестікте тұрмын. Қай жерде? Тоқтамашы мен. Дүкен бар емес пе, дүкенге қарама-қарсы. Қай дүкен? Той, мына перекрестік бар емес пе, мына сіздің үйдің қасында? Иә? Вот сол жерде тұрмын. Қазір барамын. Қайдасың деймін? Кім, сен ба мына отырған? А? Сен ба келатырған? Иә, тұрмын ғой мен, келатырмын мен. Кім, магазиннің артына қарай келші. А? Магазиннің артына қарай келші. Қай магазин, блядь? Ту, елки, перекрестіктен боқтамашы мен. Рас па? Иә, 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 артында сүйіп тұрмын ғой мен, қазір шығамын. Келе қойшы. Қай жерде зайба, жөнін берші маған. Нұрастың артына қарай келші деймін, мен сүйіп жатырмын, сүйіп жатырмын, қазір шыға қоямын. Ой, Иә. Қайдасың сен? Нұрастың алдында тұрмын нахуй. Ту, артына қарай келе қой деймін, сүйіп тұрмын ғой мен. Қай жерінде? Артында. Ой, Осыдан барам, жоқ болсаң маған ренжіме. Жоқ, не ғой, сосын кім? Талғат. Иә. Мен жоқ болып жатсам, балконға қарай шыға қойшы, Нұрастың балконына. Не зат, Нұрастың балконына? Балкон емес, батон мына жерде жатыр ғой, мына артында. Не жатыр? Бетон, бетон. Иә? Сол қасындамын, құрсын. Өзің жүрсің ғой, да? Иә. Не боқтайсың сен мені? Енді заебал шықты ғой анасы, бұрыштан күтті, аннан күтті, мыннан күтті. Кімсің вообще анасы? Мен вообще түсініп тұрған жоқпын. Сен ба келді, а? Иә, өзім келдім. Өзің ғой да, қасында кім? Адам жоқ та. Давай, давай. Талғат, ренжімеші, иә? Иә. Просто ренжімей ақ қойшы. А? Мен ғой Анарамын ғой. Просто кім? Ренжімеші вообще. Кім, аты кім сенің? Анара, не боқтайсың мені? Енді сен қайта-қайта звондап, сен данныйыңды айтпай тұрсың ғой. Ту, мен айтқанда тұрған жоқпын машинаның ішінде. Сен айтпаған, жөнімді айтсайшы біріншіден. То магазиннің алдында, то магазиннің артында, то магазиннің бұрышында, ана жерде, мына жерде дейсің да. Ту. Мен мына жерде заебал, масағат алып, заебалым шығып кетті ғой жаңа істегенде. Ренжімеші енді құрсын. А сен кімсің сондайына? Ту, не соншама боқтамын, жүрегіме тиіп жатыр ғой, мен саған ғашықпын. Не зат? Менің жүрегіме тиіп жатыр. Ал дейсің? Менің жүрегіме тиіп жатыр ғой. Сен жүрегің ана түсі кейін да, өйткен. Сөйтіп айтқан ғой да. Талғат? Жоқ. Не дейсің бе? Иә. Талғат, сен осы не дей ме, коза дей ме сені? Не зат? Сені коза дей ме, алдауыр? Қотақ жемеші нақ, біз нағыл деп отырсың. Ту, не болды соншама? Ашуың басылған? Кіммін? Ашуың басылған жоқ па не әлі? Заебал келіп түнімен нақ, блядь. Мен жақсы емін, не? Не болды енді шешең? Сен құрдасымен ойнауға болмай ма не? Қотақ жемей өтіп маған ба ғой? Не, қой құрсын, не болды? Кетші безімнен. Не болды? Не зат? Қайдасың сен? Заебалым шығып кетті, сені іздеп ба, керек болсам үйге кел, шешесі сөйлесек те. Ту, серьезно айтшы? Серьезно, заебал, масағат алып, амын шығып кетті, мен ба оны. Қотақ жемеш, заебал, керек болсам үйге кел. Ей, мен алдында тұрмын ғой. Қайда? Шешең амында тұрсың сен деген. Ту, боқтамасын мен. Қотақ жеме өй деп маған ба ғой. Түсіндің ба? Екінші маған мына засекречен номермен телефон соқпа нақ. Шешең амына көресің ба? Мен қалмай тұрсың ба не? Да пошла ты нах со своим шпагатом, блядь, сука. Боқтамасын мен. Қотақ жеме өй деп маған. Активін сондай да қоя ма маған не? А? Жүрегіме тиіп жатыр ғой. Не зат? Жүрегіме тиіп жатыр, жылап жатырмын. Ар жағында біреу прикол ұстап күліп жатыр ғой, ебана ұрып. Екінші маған звондап бара шешең. Тауып алам бар ғой, мен сені один қой бар ғой. Дамашкеде звондапсың, сен дауысың мен көптен бері танып жүрмін. Амын шығарам бір күні ма? Пизда, блядь. Шлюха, превратится, блядь. Да пока ты нах со своим шпагатом. Не зат? Жүрегіме тиіп жатыр ғой менің, неге боқтайсың? Не? Неге боқтайсың сен мені? Шешең, сен кімсің, заебал? Блядь, я еще раз повторяю, что ебаная